Армысыздар, құрметті телекөрермендер, біз бүгін ұлт пен рух хабарының кезекті санында ақ ұрпақтың парызы туралы әңгіме қозғайтын боламыз. Бүгінгі біздің қонағымыз Алматы облысының құрметті азаматы, ел ағасы Ардақ Мауытханұлы Сыдық. Студияда Ахмет Елеу. Сәрсенбінің сәтінде араға, студиямызға қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Бәрі дұрыс, рахмет бауырым. Осылай сіздердің құрметпен шақырғандарыңызға көңілім толып жақсы отырмын. Рахмет араға. Ең алдымен сізді осы бүкіл Жетісу телеарнасының ұжым атынан, жалпы көрермендердің атынан жоталы 70 жасқа шығуыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Ел ағасыз болмас, тон жағасы болмас дейді. Алдымызда алатаудай аға болып, еңселі қалпыңызда жүре беріңіз. Рахмет. Иә. 60 деген енді аға жас қой. 70 жоталы жас деп отырмыз. 70 қалай екен аға, 60-қа қарағанда? Енді бұлай көп айырмашылығы жоқ. Енді қай күнде де сол ағайын туған балашаға дос жаран халықтың ортасында тиісті қызметін атқарып жүресің. Енді Алланың берген жасын жасап, әлде мынау былайша айтқанда қолдан келген шаруаны жасауға енді кереметтей бір әлгі қиындық көріп тұрған жоқпыз. Құдайға тәуба, денсаулық бас аман. Жалпы біздің халықтың, ұлттың жасы ұзарып бара жатыр деп қазір айтып жатыр ғалымдар. Мысалы Жапонияда орта жас 80 жас. Бізде де ұлғайып бара жатыр. Ұлайым ұлғая берсін деп тілек білдірейік. Рахмет. Ол бір жағы өзің туған топыраққа да байланысты. Өскен ортаға да байланысты. Істеген қызметке, айналаңа да байланысты жастың ұлғаюы. Отбасына да байланысты. Сіз мынау қасиетті Тарбағатай жерінде, оның ішінде киелі Ақсуат өңірінде дүниеге келдіңіз. Атақты Ілияс Жансүгіров былай дейді, тарбиған Тарбағатай жердің құты деген екен өзінің поэмасында. Ол бекер, ол классик жазушының аузына бекер түспеген шығар деп ойлаймыз. Енді Тарбағатай Ақсуат өңірі үлкен-үлкен атақты даналарыменен, тұлғаларымен белгілі өңір ғой. Бір ғана мысалы алаштың зиялысы, қазақтан шыққан алғашқы дәрігер жоғары дәрежелі Жәкуля Күшікұлы деген адам шыққан, оның немерелері де үлкен-үлкен сайдың тасындай болып қызмет атқарған адамдар. Бірақ сіздің туған жеріңіз Ақсуат болғанымен бүкіл саналы ғұмырыңыз жер жаннаты Жетісуде өтіп келе жатыр. Сонда деймін, сіздің өміріңізде осы екі жер Жетісу және Тарбағатай үлкен мәнге ие. Осының қайсы басым сіздің ойыңыз? Енді Ахмет, өзің жаңа айтып кеттің, мен туған жерімді, расында да әркімнің туған жері өзіне ыстық қой. Ал сол өзің туған топырағың, туған жерің, расында да ол жердің де қазақтың бәр жері сияқты өзінішті тарихы бар. Ол жерде көптеген атақты адамдар өткен, мысалы үшін Қабанбай бабамыз, Қабанбай бабамызға серіктес болып жүрген Боранбай би деген атамыз болған. Ол кісі мысалы үшін Қубас атты, әлгі Қабанбайға лайықтап тауып берген. Содан кейін мынау Құнанбай атамыз заманында Тана мырза деген атақты адам болған. Енді революцияның алдында Алашорда қайраткерлер шыққан кезде сол өңірден шыққан біраз азаматтар болған. Отыншы Әлжанов деген, содан кейін анау Ереже Бейітбаев деген, Көлбай Төгісіп, Марсекпен басқа жақтан болу керек. Соның Биахмет Сәрсенов деген Алашордың оқу министрі, сондай азаматтар шыққан. Енді одан бергіде де кейінгі заманда қаталай қиындықтар болды. Сондай енді туған жер ғой. Енді менің өмірімді сол алғашқы 20 жылын, жастық шағым, балалық шағым туған жерде өтсе, соны кейін осы 60-шы жылдардың ортасынан бастап Алматыда, Жетісуда өмір сүріп жатырмын. Мен енді Тарбағатай шығысты да Жетісуда бөлмеймін. Екеуі де менің өзім отаным, туған жерім. Былайша айтқанда жетістігіміздің бәрі осы арадағы азаматтардың осы қасиетті жерінің арқасы деп есептеймін. Әкеңіз Ұлы Отан соғысының ардагері болған адам. Қазақтың қаһарман қызы Мәншүк Мәметовамен бірге соғысқан. Енді аға бертін келе қайтыс болды ғой. Естеліктері бар шығар. Мәншүк туралы айтты ма екен ол сізге? Енді Алматы қаласында осы Жетісу өңірі, Шығыс өңірінің азаматтарын жинаған 100-ші бригада. Ал Ақтөбе өңірінде Батыс өңірдің азаматтары 101-ші бригада болған. Сол 100-ші бригадаға әлгі алынып, осы Алматыда, Тастақта, Талғарда, осы жерлерде кәдімгі әлгі соғыстың дайындығында болып армияға барған.
сол уақытта мысал үшін Мәншүк Мәметова өзің айтқан, Рымбек Байсейіт деген анау министр финанс болған ағамыз, Әзілхан Нұршайықов ағамыз, сол сияқты көптеген кейіннен академик болған көп ағаларымыз сол бірге соғысқан. И анау Мәншүк апамыздың қайтыс болған Невель деген қала мен мына Москваның ар жағындағы Калинин майданы дейді ғой, сол жерде соғысқан. Сол 40-шы жылдың аяғы, 40-шы жылдың басында әлгі біз бетпе бет тұрған ғой, өз бірнеше неміс пен біздің әскерлер. Сол мезетте Невель Великөз екі қаланың түбінде соғысқанда сол Мәншүк Невельдің түбінде қайтыс болған. Сол қайтыс болған бәрін менің әкем әлгі куә болып осы жазып кеткендер бар. Осы жеңістің 70 жылдығына сол әкемнің жазбаларының бір қысқашасы біздің Жетісу газетінде басылды, соны біздің республикалық ардагерлердің газетінде басылды. Енді әкем жазып кеткен шығармалар біраз бар. Ең аяғы мына Әсет пен Кәрібайдың айсын түп-түп нұсқасы менің қолымда қазір. Сол біздің әкеміз жаңағы Калинин майданда Великий деген қаланың түбінде үш рет жараланып, үшінші ретінде қатты жараланып, жамбасына аяғына кесіліп, соның 44-ші жылы елге оралған ғой. Соның келгеннен кейін үйленіп, біздің шешемізге 8 бала өсірді, 6-2 қыз, бәріне жоғары білім берді, лайықты қызметін атқарды елде. Әкеміз кейін әлгі қаруластарын кездесуіне мына жаңағы Москва жаққа, Киев жаққа, Бриш жаққа шақыртуға барып жүрді. Сонда қайтып келе жатқанда міндетті түрде Оралда Мәншүктің мұражайына соғады. Енді ол кісілер ескінің көзі, ескінің сарқыты сияқты ғой. Да. Қазына, жаңа айтып тұрсыз, айтыстың, елде жоқ айтыстың, академия жоқ айтыстың бір нұсқасы біздің қолда тұр деп. Сол кісілер бұдай қарап болсаңыз, жүгіріп шығар төбе көп, асу бермес шын қиын. Қартайған шал елде көп, ақсақал болу тым қиын деп, сол кісілерді нағыз ақсақалдыққа шақырды. Осы күннен досы жалпы ардагерлерді, жасылған адамдарды жік-жікке бөліп жатады. Шал, қария, дана шал, тағы басқа, абыз, анау деп, мынау деп бөліп жатады. Көп адамдар айтады, кеңестік дәуір ақсақалдардың рөлін солғындатып жіберді, әлсіретіп жіберді қоғамдағы деп айтады. Бұрынғы мысалы бір ауылды бір ақсақал билеген ғой кезінде, содан бір ажырақ балдық. Қазір ақсақалдық деген тұлға болмай бар жатыр деген әңгіме бар. Енді былайша айтқанда осы кеңестік дәуір одан да бұрынғы бәрін қосқанда біздің қазақ халқы үшін мың өліп мың тірілген заман болды ғой. Неше түрлі қиындықтан өттік. Мысалы үшін азамат соғысы, жаңағы әлгі аштық, үндемес дейтін әлгі ондайларды ақырынған сыбырлап айтып жүрді ғой біздің бала кезімізде. Оны қатты айтуға да болмайды, НКВД-дан қорқады даже апаларымыздың өзі. Сол біздің мына халықтың не деп айтушы еді, халықтың былай қасиетіне, менталитетіне жалпы түп тамырына көп қатты әсер етті. Бір рулер бірге бірге өмір сүреді. Сол рудың басында бір ақсақал болады. Сонда сол ақсақал әлгі ағайындардың бәріне әлгі бізге коммунист партия оқытқандай ол бай, чонжар, қанаушы емес, ол қамқоршы отырған. Сол ауылында өзің қармағында жүрген азаматтың ішінде жетім болмау керек, жесір болмау керек, әлгі үйленбеген осы далада қалған адам болмау керек. Әрқайсы өз дәрежесінде қамтылу керек. Соның бәрі былайша айтқанда ақылдасылып шешіліп отырған ғой. Тәуелсіздік алғаннан кейін бізде ақсақалдар алқасы пайда болды алғаш. Мен облыста Заманбек Баталханов басқарды, Алматы облысының. Мысалы Алакөл ауданында Әлмен Аханов деген ақсақал. Ол бір керемет қасиетті кісілер. Исағұл Жолжанов деген ақсақалдар басқарды. Сондай әр жерде өзінің төбе болатын ақсақалдар болады. Сонымен сол жағын айтып отырмын. Ал енді араға сіздің өмірбаяныңызды қарасақ, мына темір жолдың екі жолы сияқты, домбыраның қосы шегі сияқты, сіз екі саланың қатарымен кіргесіз. Сіз өзіңіз жас күнде мәдениет саласынан бастайсыз да, кейіннен автотранспорт, бүкіл саналығымыз автотранспорт өтеді, кейіннен қайтадан партиялық жұмысқа ауыстыңыз, сосын мемлекеттік қызметші болдыңыз, ел басқардыңыз. Осы екі сала, біреуі біріне ұқсамайды, бірі мәдениет еркін сала, бірі жаңағы қатал, қатқылаған тәртіптің саласы, ол автотранспорт саласы. Сіз жалпы, мен өзім ойлаймын ба, сіз рухани дүниенің адамы ма деп кейде ойлаймын. Ән айтасыз, басқа да өнерлеріңіз бар, адаммен сөйлесе аласыз, әдебиет, өнер тақырыптарының, кез келген спорт тақырыптарының, кез келген адаммен сөз жарыстыра аласыз. Сіз жалпы өмірде осы саланы бекер таңдадым ау деген өкініш болған жоқ па? Транспорт саласын мысалы. Мүмкін болды, енді шынын айтқанда
басқадай бір әдебиет саласына, өнер саласына, не тарих саласына кетсем, мен ойлаймын, бұдан да көр жақсы жетістіктер жетермедім деген сияқты. Ол енді бір ой ғой. Тағдыр ғой. Шынны тағдыр ой. Бірақ та әлгі жаңа айтқандай әкеміз Ұлы Отан соғысында инвалид болды да, кемтар адам болды да, ауылда жүргеннен құтыршық қой. Әлгі бір екі мал ұстайсың, оның жемі шөбі пәлен түген, сондай да бір қиналғанда, ай осы бір селқоңыздың мехвагын бітіріп, ауылға бір механик болып, глангер болып келейінші, осының бәрі мәшеді қолымды, бәрі қолымды деген сияқты бір, сол ауылдың өрімін ғой. Артынан келсек, бұл Алматыға келсек, уже басқаша екен. Бірақ енді өмірдің бір ағына түсіп кеткен кетіп қалдық. Жалпы жаңа айтқандай, әр нәрсенің хабар болғанда жаңа айтып тәрбиеге байланысты. Біздің әкеміз көп жылдары мына мәдениет саласында Қызыл Отау, автоклуб, мәдениет басқармасы дегенде біздің үйде сол уақытта Қазақстанда шығатын газет журналдардың бәрін подшивкасы болатын. Сонан енді мен былай инструмент ойнай алмадым, музыкалық инструменттердің бәрі болатын. Менің аға інілерім ойнайды. Сол жас кезімізден, мысалы айтқанда, Балдырған кейін шықты, енді Қазақстан пионер деген газет, Леншраз газеті, Қазақ әдебиеті газеті. Олақты өзің білесің, Леншраз пен Қазақ әдебиеті газеті бір ең бір керемет елдің тағдырын, мәселесін бәрін көтеретін сонда еді ғой. Соны оқып өстік. И сол әдетіміз бүгінге шейін қалмайды. Мен ұлы көңілімде бір сұрақ тұрады. Сіз 10 шақты жылдан астам осы облыстық мәслихатты басқардыңыз. Біз мына депутаттарды халық сайлайды дейміз. Сол халықтың сөзін билікке жеткізетін ол депутаттар. Мен осы үшін бір осы күнгі құрамда да мына депутаттардың жалпы құрамына қарап отырсаңыз, рухани саланың адамы аз болады. Көбінесе басшылар, көбінесе өндіріс саланың адамдары. Олар енді халықтың сөзін көбінесе айта бермейді. Өз жағын жиі айтады, өзінің саласын айтады, өзінің бір мүддесі болады, интересі дейді орысша. Соны қаузай береді. Ал енді осы рухани саланың адамдары, осы депутаттар арасында, осының күшін аз. Тіпті қазіргі мәжілісте де аз. Неге осы аз болады? Бір ауылдың, бір ауылға сайлау округінің болатын азамат, сол елде бір саланы, сол мектеп директоры, соңғы елгі денсаулық сақтау мекемесінің бас дәрігері, әртүрлі шаруашылықтың басшылары сондай азаматтар болды. Ішінде рухани саланды азаматтары бар. Мысалы үшін мынау Райымбек ауданында Бекболат Бірбаев деген азамат бар. Ол анау Нарынқол ауданы қазір ашылғалы жатыр ғой. Сол Нарынқол ауданы тарағаннан кейін мына спорт мектебін таратпай, әлгі кейбір ең қалған әлгі ғимараттарды өзінің әлгі қоспасып дейді ғой, сонымен жөндеп әлгі спортты көтеріп отырған азамат. Сол сияқты бірінсіраған адамдар бар. Мен ойлаған әйтеуір елдің толғақтың мәселелерін жеткізсе, сол шешілсе деген ой ғой менікі. Жүгі депутаттардың біздің жұмысы сол елдердің әлі шешілмей жатқан мәселесі, жол мәселесі, соны әлі мектептің ремонты, жаңағы денсаулық сақтау мекемесі орнында таза судың мәселесі деген мәселелердің бәрін айтып көтеріп, осы тиісті әлгі басқарма басшыларына, тиісті облыс әкімінің орынбасарларына шығып мәселе көтеріп жүреді. Енді бірақ енді ол әлгі 34 депутаттың көтерген мәселесін бір күнде шеше алмайсың. Оған енді бюджет деген нәрсе өзі ықшам болады ғой. Соны кезек-кезегімен мәселе жасалып жатыр. Шынын айтқанда көп мәселелер шешіліп жатыр. Мынау сол уақытта мен алғаш 2000 жыл басында депутат болған уақытта 90 жыл аяғында бір байқағаным, Алматының маңайындағы біздің Қарасай ауданы, Талғар, Іле аудандары тура әлгі шамның жарық түбіне түспейді дейді ғой. Сол уақыттағы сол аудандардың мектептері анау 30-40 салынған барак типте сондайлар болды. А мынау алыс аудандарда, мысалы үшін Ақсуда, Алакөлде, Бақанаста, Райымбекте әлгі 600 балаларға арналған типтік мектептер салынған. Ол деген сол уақытта халықты тұрақтандыру үшін жасалған нәрсе шығар. Бірақ кейінгі миграцияға байланысты осы біздің облыс үшін ертең мәселе соғыса келді. Сыймайды. Күні бүгінге шейін дәл сол аудандарда әлгі үш кезекті мектептер бар. Өйткені халық келіп жатыр, мынау демография баланы туып өсіп жатыр да, мектеп салынған сайын халықтың саны
өсіп деген сияқты. Сондай мәселелердің бәрі болды ғой. Қазір көп мектеп салынып жатыр біздің облыста. Көп салынды, өте салынды. Бала бақша ашылып жатыр, жақсы, бұл бағытта үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Араған бекер адамды ақсақалдар алқасының ардагерлер кеңесінің төрағасы қоймайды ғой, кезген көшеден шақырып. Сіз осы 5-6 жыл облыстық ардагерлер кеңесін басқардыңыз. Сіздің тұсыңызда ардагерлер үй ашылды. Алғаш рет мынау Батагөй деген кәдімгі жарыс ұйымдастырдыңыз облыста. Республикада көркімізді үйірмеңіз бас жүлде алып келді. Үлкен-үлкен шаралар өткіздіңіз. Біраз жұмыс жасадыңыз енді. Енді ол жұмыстың бәрі сіз жасаған жұмыс емес қой. Сіздің жаныңызда қатарластарыңыз, үзеңгілестеріңіз болды. Бүгін енді 70-тің төріне келгенде сондай замандастарыңыздың ауызға алып отырсаңыз, кімдер сізбен бірге қатар жұмыс жасады, кім сіздің жаңағы қолтыңыздан демеді деген сияқты мәселелер. Енді осы арада Талдықорғанда біздің әлгі ардагер кеңес басқарма мүшелері деген 30 шақты адам бар. Осы арадағы үлкен-үлкен жаңағы Егеубек ағамыз бастаған әлгі анау Жетіпсайып Жекен аға сияқты, мынау Аманғазы Шегиров ағамыз сияқты, содан кейін Оралбек Нұрсейітұлы ағамыз сияқты көптеген азаматтар кешегі үлкен мектептен өткен, партия совет қызметінен атқарған, істің жөнін білетін, қалай ұйымдастыру білетін, қалай мәселе қарайтын азаматтар көп болды. Сол кісілермен ақылдасып жұмыс істеп отырдық. Содан кейін әр ауданда ардагерлер ұйымының аудандық ұйымы бар ғой. Сол аудандық ұйымдарды мысалы басқарған үлкен салиқалы азаматтар. Мысалы Қарасайдан көп жыл үлкен ұстазымыз Сейітхан Исаев ағамыз басқарды. Қазір Сайлыбек ағамыз баста істеп жүр. Сол сияқты мына Райымбек ауданында биыл ортамыздан кетіп қалды Совет Оразаев деген ағамыз. Жаңа өзің айтқан Алакөлдегі Дәлмен ақанов ағамыз. Сол сияқты ағалар көп болды, көп жұмыс істеді. Қазір осы 1-2 жылда әлгі кішкене орын ауыстырып былай есейген адамдардың орнына басқа лайықты адамдар келді. Қазіргі мынау жергілікті өзін өзі басқару деген мәселе жақсы алынып жатыр ғой. Осы биылдан бастап ауылдық округтердің өз бюджеті болады деп сол мәселелерде біздің ақсақалдар алқасы сияқты қоғамдық ұйымдар сол жергілікті әкімдердің ең бір жақсы қолғанаты ақылысы болады деп ойлаймын. Кезген тақырыпқа сіз әңгімелесе бересіз адаммен. Бұл енді жаңа өзіңіз айтқан әке шешенің жалпы дарытқан қасиеті болар. Туа біткен қасиет пе, жүре біткен қасиет пе, кім білсін, әйтеуір сондай қасиет сіздің бойыңызда бар. Жақында бір жақсы ағамызбен әңгімелесіп отырғанда әңгіме сіз туралы қозғалып кетті. Әй, ол ағаңыз тұлға ғой деді. Ол тұлға деген кездеген адамға айтылмайды ғой. Жалпы өзіңіз өмірде осы қазіргі дәуірде тұлға деген сөзге лайық үлкен кісілер бар ма бізде? Жалпы елге өсиет айтатындай, елдің көшін бастайтындай. Жаңағы әңгімелескен азаматқа рахмет, мен олай бағалап жатқанына. Мен енді тұлға дегенді бірталай жоғарырақ бағалаймын. Өзімді қарапайым, халық үшін адал еңбек еткен қарапайым адам деймін. Атылға дегеннің орны ерекше болар. Мысалы үшін қазір мына Алашорда қозғалысының мемлекетінің 100 жылдығы өтіп жатыр. Соны Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов бастаған қанша адамдар сол уақытта патша заманында әлгі өзінің бәрі денсаулығында немесе қиып осы қазақ елінің болашағы үшін жұмыс істеді. Артынан әлгі совет орнап Алашорда тарағаннан кейін сол кісілер мынау шынын айту керек сол уақытта міне төрімізде тұрғыды. Иә, міне төрімізде тұрды. Шынын айту керек ол уақытта біздің қазақ халқының көбі былайша айтқанда сауатсыздық мәселеге қиын болған. Сол сауатсыздық қазақтың елдің былайша айтқанда өркендеуін білім керек деп сол Әлиханнан Ахметтен бастап ең аяғы ақын Мағжанға шейін оқулықтар жазуға көптеген мәселелер көтеруге жұмыс істеген ғой. Сондай адамдар солар. Әр заманның өз тұлғасы болады ғой деген ғой. Бір заман келсек, мысалы үшін жаңағы Жұмабай Шаяхметов соғыс кезінде Қазақстан басқарған, сонан Дінмұхаммед Ахметович Қонаев, сонан кім Жұмабек Ташенов деген азаматтар, олар керемет тұлғалар болған. Мысалы үшін мынау қазіргі солтүстіктегі 5 облыстың Қостанай, солтүстік Қазақстан, Ақмола, Павлодар осылардың Россияға елшілер Хрущевтің кезінде қосылып кетпегеніне ең
мына жұмыс істеген адам жаңа жойып тастайды. Өзінің сол уақытта қызметтен қайда қуып жібереді, алып тастайды адам деп қорықпай, әлгі Хрущевпен айтысып қол қоймай, әлгі егер ондай мәселе нетсең, Біріккен Ұлттар Ұйымына шейін жазамыз деген сияқты үлкен мәселе көтерген. Ол деген адам батырлығы, нағыз намысқойлығы. Өзі сол заманда бір Хрущевтің бір қиын болды ғой. Жаңағы Сыр өлкесін Россияға берейік, Маңғыстауды Түркіменияға берейік, мына әлгі нефтіні әйту үшін мына оңтүстік Қазақстан облысы мақта өсіруді Өзбекстанға берейік деп Қазақстанның өзін бөлшектеп жұлмалау деген саясат болған. Соның бәріне жаңағы Жорабек Ташенов бар, Димаш Ахметов бар, сондай азаматтар үлкен жұмыс істеген ғой. Содан кейін бір айта кететін нәрсе, тұлға дегенде қазақ мәдениетінің өсуіне енді құдайға тәуба министрлер көп болған ғой. Соның ішінен мысалы халық үш адамды атап өтеді. Анау 30 жылдар болған темірек жүрген. Содан кейін мына 50-60 жылы 70 басында Ильяс Омаров. Біздің әлгі күлдер ансамблі, содан кейін циркіміз, Сазген ол айтам. Ол үшінші адам кім? Өзбекәлі Жәнібек. Мысалы айтқанда қазір біздің Алматы Оз мақтажын болып жүрген Сазген ансамблі, Алтынай ансамблі, сондай әлгі көптеген мәселелерді көтеріп халықта ортамыз. Тұлғалар дейсіз ғой. Тұлғалар сондай адамдар. Ол бүкіл халықтық елдік деңгейде. Енді әр ауылдың әр жердің тұлғасы бар ғой. Өзінің тұлғасы болады ғой. Біреу жақсы бағалап жатса, оған да шүкірлік айту керек деп ойлаймыз. Енді араға сіздің енді ұзақ жылғы еңбегіңіз бағаланды, Құдайға тәубе. Алматы облысының құрметті азаматы атандыңыз. Құрмет орденімен наградталдыңыз. Бәрі өзі құрметтен келіп тұр ғой. Бәрі құрмет. Енді медальдардың өзі бір дорба, грамоталардың өзі бір жәшік. Сондықтан сіз енді бүгінгі жастарға, тәуелсіздік жастарына қандай өсиет айтар едіңіз жастарға? Енді қысқаша ғана. Былайша айтқанда, жастар еліміздің болашағы ғой. Жаңа бағана айтқандай, мың өліп мың тірілген қазақ азаттық таңсаған, міне тағдырдың арқасында осылай соғыстардың әлгі төккен қаны, төккен терінің арқасында азаттықты алып отырмыз. Енді осы арада елге ие болатын нағыз жақсы жастар болу керек. Ең негізі біздің жастар мынау бәсекелі заманда мықты маман болу керек. Мен де осы уақытта бір кішкене көңіліме қонбайтын мәселелер болды, қазір түзеліп жатыр. Осы 90-шы жылдан бастап мына кәсіптік білім деген біз ұмытып кеттік. Жастарға кәсіптік кәдімгідей әлгі қолмен істейтін кәсіптерді үйретпей, балалардың бәрін әлгі жоғарғы оқу орындарын бірінен кейін бірін аштықта, әлгі соның қалтасында екі үш дипломы бар, қолына түк келмейтін және сол білімнің өзін дұрыс алмаған ана институтта жүріп сондай жастар пайда болды. Ондай болмау керек. Дәл осы жағдайды салыстырып қарасаң, мысалы үшін мына жанымызда Қырғызстан, Өзбекстан, Тәжікстан, қазір енді экономикалық қиындықтарға байланысты адамдар дүниежүзінің қай жерінде болса жұмыс істеп жүр ғой, Қазақстанда, Россияда, солар еңбек жағына біздің халықтан көрі көп дайын. Сондықтан ең бірінші мықты немене болу керек, мамандық болу керек, жаңа жұмысшы мамандық. Ал соның ішінен білімі жетіп, білім қуып өскендер ары қарай өсіп былай өте беру керек. Енді қазір біреулер ренжіп қалатын шығар, бізде бұрынғы заманда 50 жоғарғы оқу орны барса, қазір 150-дей болып, аназдап қысқартып, 130-ға түсірді ме, сондай белгілер болды ғой енді. Онда қысқарған түгі жоқ, атын өзгертіп бірдеңке қылып жатты. Сол 100 әлгі жоғары оқу орнын бәрін жаңа кәсіп мектепке айландырып жіберсе, халыққа сол көп пайда болар еді деймін. Рахмет. Үлкен рахмет араға. Мынау бізде бүгінгі тамаша әңгімені айтқаныңыз үшін. 70 жасыңыз жайдары болсын, жылы болсын. Уақыт бітті. Жомарт жүректі болсын деп тілек айтқымыз келеді. Нағыз дана қария ағып жатқан дария дейді ғой. Сіздер дарияның суын жастарға беріп, сусындата беріңіздер деп тілек айтқымыз келеді. Жасыңыз құтты болсын, жасыңызға жас, басыңызға бас қосыла берсін деп тілек айтқымыз келеді. Құрметті көрермен, бізбен бірге болған Алматы облысының құрметті азаматы, ел ағасы Ардақ Мауытқанұлы Сыдық. Әрбір сәрсенбінің сәтінде аман есен жолығайық теледидар бетінде. Ұлтымыз рухты, рухымыз мықты болсын ағайын.